қауырсын қалам, ағаш қаламсап және болат қаламұш. Аққас су жағасында мамырлай шайылып жүреді. Құлағына шаң-шұң керіскен дауыс естілді. Дауыс шыққан жаққа мойын созып қараса, о қалама, кәдімгі ағаш қаламсап пен болат қаламұш. Екеуі терезенің алдына шығып алып, бір-бірімен кіжініп салғыласып тұр. Менің пайдам адамға сенен көрі 10 есе артық тиеді. Мен оның көңілдегісін қағазға айнытпай салып беретін қолғанатымын. Менсіз сен түкке де аспайсың, дейді қаламыш шыңкілдек жіңішкенмен. Мен болмасам, сия сауыттың ішіне күмп етіп батып кетер едің. Болмаса, еңнің қолын бұлғап сөгіс естіп жатар едің ғой, дейді қаламсап оған дау айтып. Аққас бұл сөздерді естіп, өз-өзінен мырс етіп күліп жіберді. Содан соң мойнын одан бетер созыңқырап. Әй, достарым, сәл сабыр етіңдер. Екеуіңнің де таластарың менің күлкімді келтіріп тұр, дейді. Неге? Деп үрпейісті қаламсап пен қаламұш. Аққаздың бұған ашуы келіп кетті де. Әй, мен болмасам, сендер дүниеге келмес едіңдер. Бүйтіп таласып, тұрмас едіңдер. Біле білсеңдер, мен сендердің аталарың болам. Сендер екеу, менің қауырсынымнан жаралғансыңдар, деді. Қалай? Қайтып, түк түсінсек бұйырмас. Жә, білмесеңдер тыңдаңдар, әулекленбей, деп аққас әңгімесін шұбырта жөнелді. Адам баласы бір кезде менің қауырсынымды ұштап, ұшын екі айрық қып, үшкірліп жазуда сонымен жазатын. Оны қауырсын қалам деп атайтын. Арада талай заман өтті. Жер бетінде жазу білетін, сыза білетін, көркем сөйлейтін, өлең жазатын, поэзия жазатын, проза, әр түрлі шығарма оқитын да оқырман, жазатын да жазушы саны көбейді де, қаздың қауырсыны оларға жетпейтін болды. Содан соң адам ағаштан қаламсап жасап, оған қас қауырсыннан қаламыш тіліп орнататын амал тапты. Бұлай еткенде бір қауырсын талай адамның пайдалануына жарайтын еді. Бұл болма, арада тағы да көп-көп жылдар өтті. Жазу білетіндер бұрынғыдан да молая түсті. Қаздың қауырсынына мұқтаждық арта түсті. Сонан соң адам әр толған, бері толғанып, мына сені болат қаламұшта ойлап тапты. Екеуіңнің дүниеге келу тарихтарың қысқартып айтқанда, мәне осындай, деп аққас сөзін түйді. Ағаш қаламсап пен болат қаламұш бұрын соңды естімегендіктен екеуі бір-біріне таңырқай қарап ұзақ тұрып қалды.